Ұлы Абайдың шығармашылығы Германияға да кең танылған. Неміс оқырмандарына дарында аудармашы, әрі әдеби сыншы Леонард Кошут қазақ ақынның бірегей туындыларын тарту етті. Ол 100-ден астам жазушы мен ақынның туындыларын неміс тіліне аударған. Олардың арасында Сергей Есенин, Михаил Лермонтов пен ұлы Абай бар. Абайдың 20-дан астам өлеңін Гёте тіліне аударған ол, осы еңбегінің арқасында неміс халқы қазақ әдебиетімен етене танысалды. Қазақ ақыны Абайдың шығармаларын аударғанымды мақтан тұтам. Кітапқа енген өлеңдерін тәржімалау үшін 3 жыл бойы еңбек еттім. Бұл жай аударма емес, ақынның туындыларын түсініп, жаныңмен сезінуің керек, тарих мен мәдениетін ұғуың қажет. Қазақ тілін білмейтінімді ескерсек, бұл маған оңай болған жоқ.